кәсіпкерлік бастамаларды ынталандыру бәсекелестікті дамыту мен ұлттық табысты әділ бөлу жаңа экономикалық саясаттың басым бағыттары сенат жанындағы жастарапшылар сарапшылар клубының отырысында мәулен әшімбаев осылай деді сенат тұрағасы стратегиялық құжатта мемлекеттік жекеменшік серіктестіктің жаңа моделін енгізу арқылы кәсіпкерлікті жүйелі түрде қолдауға назар аударылғанын айтты отырыста ұлттық экономика министрі әлібек қуантыров жаңа идеялар жолында мемлекет пен сарапшылар қауымдастығының бірлесіп жұмыс істеуі маңызды қадам деді жас сарапшылар клубының мүшелері жаңа салық саясаты мен қазіргі геосаяси ақвал кезінде отандық бизнесті өркендетуге қатысты ой пікірлерін бөлісті работать выстраивать свою деятельность свой бизнес в казахстане кәсіпкерлерге бизнесін жүргізуге мүмкіндік беретін нақты ережелер қажет бұл әділ ашық демократиялық қазақстанның жаңа үлгісін қалыптастырудың алғашқы қадамы екінші міндет ұлттық компаниялар мен квази-мемлекеттік секторды және өзге де тетіктерді реформалау арқылы мемлекеттің экономикадағы үлесін азайту тағы бір басымдық біз экономиканы белсенді түрде несиелеу бойынша мақсатты қадамдар жасауымыз қажет